Құрметті жерлестер, 27-сінен бастап енді облыстық біздің филиалдары басшыларымен, облыстық депутаттармен, қалалық депутаттармен, волонтерлармен бәрі бірлесіп, біраз жұмыстар атқарылып жатырмыз. Жаңағы электроприборлар деген сияқты больницадан бастадық ең бірінші. Сол бірінші күнде депутаттармен қосылып, ыстық тамақ ұйымдастырылып, енді жан жақта біздің Ақсу қаласының, Павлодар қаласынан, Ертеш бүгіл Баянауыл ауданынан бәрі кеп волонтерлар біздің әріптестеріміз келіп өзі атсалысып жатыр. Біздің қаламызда азаматтармен бүкіл ыстық тамақтармен салоғыларын да беріп, гостиницаларын да беріп, енді Қазақстанның әр түкпірінен келіп көмек жасап жатыр ғой. Енді бүгінгі таңда енді ең бастысы дұрыс түсіндік керек, шыдамдылық керек. Бізбен де хабарласып жатқан кісілер өте көп. Соны әрқайсысына ең бастысы бүгін енді мүгедек жандарға көп жағдайы төмен адамдарға ең бірінші бастан сол кісілерге көмектесіп жатырмыз. Енді таңғы 4-ке дейін 5-ке дейін біздің жастарымыз да депутаттарымыз да бәрі тапжылмай жұмыс істеп жатырмыз. Енді үкімет басынан да қала әкімі облыстың әкімі орынбасарларымен бәрі осында Астана қаласының үлкен басшылары да осында қызмет етіп жатыр, оның бәрлеріңізге мәлім. Ең бастысы дұрыс аяқталып, енді қаламыз көркейіп, жылулар үйге қосылса екен. Ең бастысы осы мәселе. Сондықтан бәріміз бір-бірімізді дұрыс түсініп, дұрыс көзбен қарайық. Рахмет сіздерге.